Қайырлы күн, құрметті достар, қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін Акиба Кивелевич Рубинштейннің маневрімен танысамыз. Сонымен Акиба Кивелевич Рубинштейн F жолын, жартылай тік жолды басып алды. Енді бірақ кіретін жер жоқ. Біз білеміз, қарсыластың аумағына кіру үшін бізге тік жол керек, көлденең жол керек, немесе қиғаш жол керек. Және Яновскийге қарсы Акиба Кивелевич осындай бір керемет әдіс тәсілді пайдаланды. Міне қараңыздар. Уәзір D8, уәзір G4, уәзір B8, патша G2 және уәзір A7. Ең басты мақсаты ашық қиғаш жолдарды іздестіру. Былай, уәзір C5, B4, жедік, және А жолын басып алдық. А жолын басып алғаннан кейін болашақта қарсыластың аумағына кіреміз. Кірдік. Шах. Жедік. Енді қалғаны аса қиын емес. Жағдай өте қиын. Мен осындай әдіс тәсіл көрдік. Енді оны көрейік. Шыров Алексей және Юдит Полгырдың арасындағы партия. Кеттік. Уәзір B8, Акиба Кивелевич Рубинштейннің тәсілі. Уәзір піл E3, уәзір A7. Көрдіңіздер ма? Ашық қиғаш жолды игеріп жатыр. Жедік. Бірінші әртүрлі мүмкіндіктерді пайдаланады. Шегені қақты. Жедік. Енді оқталды. Мен осындай мүмкіндіктер қалған енді бізге біздің тақырыбымызға қатысы жоқ. Мынаны көрдік, мынаны көрейік енді. A5, G3, пілді 7, уәзір D2, уәзір B8, C4 және уәзір A7. Қайтадан осындай әпәдемі қиғаш жолды басып алуға тырысады. Жедік, былай. Уәзір C5, уәзір B4, А жолы ашылды. Жедік. Басқа жолға көштік. F жолына. Қалғаны түсінікті. Көрдік. Енді оны көрейік. Қайтадан. Гюриэль Нино дейді. Кеттік. Уәзір B8. Мына ашық қиғаш жолды пайдалану. Жедік. Көріңізді, мына пілдің артықшылығын гүрейлі пайдаланып жатыр. Мен қалғаны біздің тақырымызға қатысы жоқ. Мен осындай тағы да рет ескертем сіздерге. Ашық тік жол іздеңіз, көлденең жол, немесе қиғаш жолдарды міндетті түрде іздеу керексіз. Өйткені, кейбір жағдайларда мысалы, мүмкіндік жоқ қарсыластың аумағына кіруге. Ал егер де мүмкіндік жоқ болатын болса, сіздер соны іздестіру керексіздер. Және Акиба Кивелевич осындай маневрді ойлап тапты. Өздеріңіздің естеріңізде болсын. Келесі де осы әсіресе үнді қорғанысын пайдаланған кезде, бинони қолданған кезде, сіздер мүмкін осындай мүмкіндіктеріңіз пайдалануға болады. Сұрақтарыңыз бар болса қойыңыздар, каналға жазылыңыздар. Лайк басыңыздар, жақсылықты кездесейік, сау саламат болыңыздар.